курсынамын. Бұл курсты не үшін таңдадым дейсіздер ғой. Біріншіден, бұл жерде баланың математикадан сол деңгейіне қарай оған Бекнұр, есептер береді, соны балам, мен мына жерден, мына Инстаграмнан бір курсты көрдім. Осы курста, сен өзің математиканы қатты жақсы көресің ғой, осы математикада сенің деңгейіңді көтеретін курс бар екен. Бұл жерде мынаны анықтап көрсең, бұл жерде есепті жақсы шығарсаң, кешбек береді екен. Кешбекті содан кейін ақшаға ауыстыруға болады екен. Сен осыны көріп, өзің осыдан, осы курстан сабақ алсаң, қалай болады екен, балам? Осы курсты көріп, осыдан есеп шығарып көрсек, қалай қарайсың? Жарайды, көрсек, көрейік. Құрметті ата аналар, міне, қазіргі технология дамыған заманда балалардың бостан босқа Тик Ток пенен Инстаграм желісінде отырғаннан гөрі, осындай тиімді, пайдалы, сабаққа пайдалы курстарға кіргізгеніміз дұрыс.